София, М? сен кімнің қызысың? Ау. Кімнің қызысың? Мен тутым. Мен tuttu. Туды? Иә. Кім туды сені? Папа tuttu. Папаң туды ма? Иә. Ал сені кім бере салды бізге? Мама берді. Мама берді? Ей, кім берді сені бізге? Мама Алла берді. А, бәсе, бізге Алла берді сені. Мама берген жоқ, сені Алла берді. М-м-м. Сені кім туды? Алла берді. Алла берді, иә? Иә. Қайтып бере салды екен сені? Алла берді. Қайтып берді, айтшы, Алла қалай берді? Берді. Айтсай. Алла берді. Ой, қойшы онда. Медикош келіп айтып берші маған, Алла тағала қалай бере сапты Софияны. Алла берді.